Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибі Нұрхамит қызы бүгін хабарымызда. Орталық сайлау комиссиясында президент үшін дауыс беру бюллетені қандай болатынын көрсетті. Ауыл шаруашылығы жұмыскері күніне орай қалалық мәдениет сарайында жетістіктер көрмесі ашылды. 18 плюс Павлодарда тағы 16 аялдама орнатады. Асығату ұлттық ойыны бүлдіршіндерді бірегей ойыншықтарды дайындауға шабыттандырды. Биыл кезектен тыс президент сайлауында қазақстандықтар бюллетенде бәріне қарсымын деген тармақты таңдай алады. Еске сала кетейік, еліміздегі маңызды саяси іс-шара осы жексенбі күні қарашаның 20-сы өтеді. Павлодар қаласының барлық сайлау учаскелері жексенбі күніне сақадай сай. Бұл ретте шаһарымыздағы мүмкіндігі шектеулі тұрғындар үшін жағдай жасау да толық қарастырылған. Жалпы Павлодарда 1100-ден астам мүгедек азамат тіркеуде бар. Олар үшін сурдо аудармашы, инватакси қызметтері жұмылдырылады. Учаскелерге келе алмайтындарға тасымалданатын жәшігі бар көшпелі комиссиялар ұйымдастырылады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін әрбір сайлау учаскесінде жағдай жасалған. Пандустар, тұтқа, тактильді жолдар, ленталар бар. Сонымен қатар арнайы компьютерлер, брайль шрифтіндегі бюллетендер қол жетімді болады. Сонымен қатар сайлау бюллетенінің мәтіні бекітіліп, кандидаттардың аты жөні әліпби ретімен тізімделген. Ақпарат екі тілде, қазақ және орыс тілдерінде берілген. Бұдан бөлек бюллетенде бәріне қарсымын деген жол болады. Бұл ретте әркім жеке дара таңдау жасауға құқылы. Жеті ұяшықтың біреуін қаламмен белгілеген абзал. Айту керек, орталық сайлау комиссиясы президенттікке 6 кандидатты тіркеді. Үміткерлер 18 қарашаға дейін өңірлерге аттанып үгіт-насихат жүргізуде. 19 қараша тыныштық күні. Ал 20 қарашада халық сайлау учаскелеріне барып дауыс береді. Дархан Бекешев, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Шаруа қуған қазынаға жолығар деген дана халқымыз. Технологиясы дамыған қазіргі заманда да егіншілікпен мал өсіруге үлкен сенім артуда. Бүгінде елімізде ауыл шаруашылығы, тамақ және қайта өңдеу өнеркәсібі қызметкерлері күні мерекесі тойлануда. Осы орайда қалалық мәдениет үйінде облыс әкімінің қатысуымен салтанатты іс-шара өтті. Тракторлар мен комбайндардың сан алуан түрі заманауи брендтер Естай мәдениет сарай алдында тізілген. Күні кеше ғана бұл техникалардың барлығы күзгі жинау науқанына жұмылдырылған еді. Енді кәсіби мерекенің көркін келтіріп тұр. Мереке күні Павлодардағы бірегей көрмемен ұласты іс-шара Ертіс ырысы деген атауға ие болды. Бұл жерде 80-нен астам шаруа қожалықтары, техника жеткізушілермен қайта өңдеу кәсіпорындары өздерінің өнімдерін әкеліп отыр. Әрбір тауар жеке дара тек облысымызбен Қазақстанның ғана емес, шетелде де үлкен сұранысқа ие. Бұл көрменің қасында швед үстелі жайына қалады. Шұжық пен сүт өнімдері деликатестерінен бастап, ұлттық тағамдар мен жеміс көкөністерге дейін бәрі бар. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына жұмылдырылған өңіріміздегі құрал жабдықтар үлгілері де көрмеге қойылды. Ойстық және төбелік желдеткіштер, желдету жабдықтарын басқару қалқаны, электр жетегі бар, ауа клапаны және ауа ылғалдандырғыш. Облыс әкімі көрмедегі әрбір агроэкспонатпен жете танысты. Айтуынша жинау науқаны жоғары деңгейде өтті. Қатарынан екінші жыл облысымызда миллион тоннадан артық дәнді дақылдар жиналды. Бұдан бөлек өңіріміз қарақұмық пен тары жалпы өндіру көрсеткіші бойынша елде көшбасшы. Осының барлығы аграрийлердің еңбегінің арқасында. Әбілқайыр Сқақов ауыл шаруашылығы қызметкерлерін кәсіби мерекемен құттықтап, нәтижелі жетістіктермен бөлісті. Өңірде суармалы егіншілік дамып келеді. Егіс алқаптары ұлғайып, әр тараптандыруды жүзеге асуда. Ет және сүтті мал шаруашылығы өсуде. Үш жыл ішінде суармалы жерлердің аумағы 1,5 есе ұлғайды. 14 сүт тауар фермасы іске қосылды. Сүт өндірісі 1,5 есе өсті. Тамақ өнімдерін шығару 65 миллиардтан 111 миллиард теңгеге дейін жетті. 212 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. Жинау науқаны қорытындысы бойынша Қазақстандағы картоптың 5-тен 1 бөлігі, сәбіздің 3-тен 1 бөлігі біздің аймағымызға тиесілі екен. Жиын барысында облыс әкімі сала үздіктерін марапаттады. Салтанатты шара мерекелік концертпен жалғасты. Дархан Бекешев, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы.
25 телеарнасы нәтижелі жұмыс жасайды. Әлеуметтік желедегі тұрғындардың шағымдарына жауапты мекемелер бірден назар аударады. Оған дәлел ретінде павлодарлықтар алғыс бейнелерін жіберуде. Одан бөлек шығармашылық топ тын жобаны қолға алды. Арнайы айдарымызға назар аударсақ. Әлеуметтік желі жаңалықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Огромное спасибо телекомпании «Ирбис». Сұраған нәрсемізді жасады, алайда артынан жинамай кетті, дейді «Ирбис» телеарнасына алғысын жеткізген көрермендердің бірі. Назарбаев таңғылы 291-дің ауласындағы жөнде жұмыстарынан кейінгі қалдықтарды шығарып тастауды сұрайды. Көрген көзге де тазалық жағынан да оғаш көрінеді, дейді. Сонымен жабдықтаушы мекеме ешқашан өзінен кейін қалдықтарды жинамайды. Сол үшін оларды жауапқа тартады мекен. Біздің де ауламызды жинап беруге көмектесіңіздер, осылай шашылып жатыр. Алмына суреттерді тұрақты көрермендеріміздің бірі жіберген. Автордың айтуынша Павлов көшесіндегі 5-үйдің ауласындағы мысықтардың үйшігін бұған дейін біреулер бұзып тастаған екен, оны қайтадан қалпына келтіріпті. Ал оқырмандар өз ойларын жазуда. Осылай жасауға қолдары қалай бар екен? Кім екенін білсе, өзіне қайта жасату керек еді. Әрине, көшеде қаңғып жүрген жануарларға күн суықта обал, бірақ тым қатты өбектеп, оларды көбейте беруге де қарсымын. Подумать только, «Ирбис» телеарнасының шығармашылық тобы Павлодардағы ең көне, тарихи қызықты, ең алғашқы деген нысандарды негізге алып, тың мәліметтермен бөліспек. Бұл тарапта ешкім білмейтін деректердің бетін ашады. Сізге де қызықты болса, қарашаның 21-нен бастап қарауды ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желі жаңалықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Көркемдік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені үйдегідей жайлы жағдай болу үшін тауарларды ұсынады. Сіздерді араластырғыштардың, душтағандары мен, ас үй шынғылшалары мен басқа да үлгілердің тамаша таңдауы күтеді. Кәріз жүйесі, су құбыры және жылытуға арналған нұсқалар қатары. Сапа мен әртүрлі қалтаға арналған үлкен таңдау. Барлықтарыңызды Абай көшесі 110 мекенжайы бойынша күтеді. Аквамир, бізді таңдағаныңызға рахмет. Нет. Павлодарда жаңа аялдамаларды жыл соңына дейін орнатады. Тағы қаншасы қалды? Тілшіміз анықтады. Ол туралы сәлден кейін. Қазір жарнама. Форсаж автосервисі келесі маркалы автокөліктерді жөндеу және қызмет көрсетуді ұсынады. ГАЗ, ЛАДА, ДЭУ, УАЗ, ШЕВРОЛЕ, ВАЗ, ТОЙОТА, ЛЕКСУС, ШКОДА, ХЮНДАЙ, КИЯ, АУДИ, ФОЛЬКСВАГЕН, МЕРСЕДЕС, НИССАН, МАЗДА және тағы басқалары. Сонымен қатар сіздің автокөлігіңіз үшін қосалқы бөлшектерді сату мен таңдау, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін жөндеу, қозғалтқышты жөндеу, отын және салқындату жүйелерін жөндеу, жылытқыш радиаторларын тазарту, іштен жанатын қозғалтқыштардың агрегаттары мен трансмиссия ауыстыру, доңғалақтар геометриясын реттеу, құлау-түйісу бұрышын жасау, доңғалақтарды ауыстыру, шинамонтаждау, моторлы май сұйықтықтармен сүзгілерді ауыстыру, жеңіл жүкті автобустармен джиптерді жөндеу, ұйымдар серіктестікке шақырылады, есеп айырысудың кез келген түрі қарастырылған. Форсаж автосервисі күн сайын сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін жұмыс жасайды. Мекенжайымыз кіші айналма жолы 4-1, телефон 8771-425-7002. Назар аударыңыз, тамаша жаңалық тек қана қараша айында керемет сантех, сантехника жабдықтарының дүкенінде алтын көз науқаны басталады. Бұл уақытта павлодарлықтар әлемдік брендлерден ең заманауи сантехника жабдықтарын 30% жеңілдікпен сатып ала алады. Осы науқанда келесі сантехника жабдықтары мен керек жарақтар кіреді. Ванналар, унитаздар, араластырғыштар, душ қоршаулары мен жүйелер, ванна бөлмесіне арналған жиһаз, айналар, орамал кептіргіш және басқа да тауарлар түрлері. 30% жеңілдікпен сантехника жабдықтарын сатып алуға керемет сантех дүкеніне асығыңыздар. Целковский көшесі 24. Доңғалақ ауыстыратын уақыт келді. Экспресс автосервисі маусымдық доңғалақ ауыстыру қызметтерін ұсынады. Дөңгелектерді алу және орнату, ауыстыру, доңғалақтарды теңгеру, құлақты үйсу бұрышын жасау, техникалық қызмет көрсету, компьютерлік диагностика, заманауи жабдықтарды қолдана отырып автоэлектрші қызметі ұсынылады. Қолжетімді бағалар, жылдамдық пен кәсіп
қойлық. Осының барлығы экспресс автосервисінде. Орталық өнеркәсіптік аймақ 2, Hyundai орталығының жанында. Телефон 8707-125-7002. Алпауыт павлодарлықтарға 177 миллион тенгені төмендетілген тариф түрінде өтеу тиіс. Бұл туралы облыстық табиғи монополияларды реттеу комитетінің департаментінде мәлімдеді. Қаулы шығарылды, және шенеуніктердің ақпараты бойынша оның күші әлі жойылған жоқ. Водоканал өз кезегінде мәлімдеме мерзімнен бұрын жарияланды деп отыр. Монополияға қарсы департамент ақпаратына сәйкес, Алпауыт павлодарлықтардан 177 миллион теңгені негізсіз алған. Тарифке сәйкес, аталмыш соммаға жөндеу жүргізілуі қажет еді. Бірақ бұл жасалмағандықтан қала тұрғындарына қаражат қайтарылуы тиіс. Снижение тарифа для населения составит ориентировочно 5%. Тұрғындарға тариф шамамен 5%-ға төмендеу қажет. 45-тен 43-ке дейін, заңды тұлғалар үшін 169-дан 163-ке дейін. Сондай-ақ бюджеттік мекемелерге де тариф төмендетілуі барлық тұтынушылар үшін бірдей болуы тиіс. Қаражат бір келгі қайтарылады. Осыған байланысты Водоканалдың Инстаграм парақшасында шенеуніктер ақпаратты мерзімнен бұрын жариялады деп айтуда. Қаражатты қайтару қаулысы тоқтатылды деп жазды. Монополияға қарсы департаментінде жағдайды түсіндірді. Бүгінде Павлодар водоканалы жауапкершілігі шектеулі серіктестік әкімшілік процесті кодекске сәйкес департаменттің әрекеттеріне жоғары тұрған органға, яғни ұлттық экономика министрлігіне шағым түсірді. Шағымды қарау департаменттің және жоғары тұрған басшылықтың қатысуымен жүргізіледі. Бұл ретте департамент тұтынушыларға негізсіз табыстың барлық сомасын өтеу қажеттілігі туралы ұстанымды толықтай қолдайды. Орташа алғанда қызметтердің құны 5%-ға төмендеуі керек, және ол келесі жылы жарамды болады. Монополияға қарсы ведомство тарифтің жыл сайынғы өсуін ескеріп, одан алып тастау керектігін атап өтті. Айтмұхамбет Айғожа, Серік Қонақбаев, RBC телекомпаниясы. Отандық банктердегі салымдар арта түсті. Бұған қарағанда еліміздің азаматтары өз қаражатын жеке есепшоттарына салуда белсенділік танытып жатқан байқауға болады. Нақты статистика қандай екенін Дархан Бекиш біледі. Ендеше бизнес жаңалықтарына кезек берейік. Рахмет, Бибнұр, кеш жарық. 1 қазандағы есеп бойынша қазақстандық банктердегі салымдар бір айда 4,1%-ға, яғни 29,4 триллион теңгеге дейін ұлғайды. Жылдық өсім 17%-ды құрады. Жеке тұлғалардың салымдары 14,168 триллион теңге, ал корпоративтік салымдар 14,173 триллион теңге деп жазады Ранкинг Кейзет. Биыл көршілес Ресейдегі санкциялар бірқатар банктердің негізгі операцияларын жүзеге асыруда қиындықтарға алып келді. Нәтижесінде депозиттердің басқа қазақстандық банктерге әкетілуі орын алған еді. Аталған сын-қатерлерге қарамастан банк секторы табысты жұмыс істеп, жаңа шынайы жағдайларға бейімделді. Жыл басынан активтерінің өсуі 10,9%-ды құрады, және 41,7 триллион теңгеге дейін жетті. Ал келесі ақпарат кәсіпкерлер үшін қызықты болады. Павлодарда Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында ауданы 460 шаршы метрді құрайтын саудаға арналған ғимарат жалға беріледі. Бұл дүкен сөресін ашуға арналған тамаша орын. Пандустар мен қосалқы бөлмелерде бар, бағасы 1 шаршы метр үшін 1200 теңге. Ал Торговая көшесі 2 бөлшек 4 мекен жайы бойынша 450, 650 және 850 шаршы метр қоймаларды жалға алуға болады. Ғимаратта барлық коммуникациялар, орталық жылыту, электр және су өткізілді. 1 шаршы метрдің бағасы 1400 теңге. 8776-033-4001 телефонына хабарласыңыздар. Ал Ralph Ringer Еуропалық аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімнің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Ассортимент ерлерге де, әйелдерге де арналған. Ең талғампаз жандардың өзі таңдау жасай алады. Өнімнің басты қасиеттерінің бірі жайлылық пен заманауи дизайнның керемет үйлесім табуы. Жоғары технологиялық табандар тұрақты жайлылықты қамтамасыз етеді. Ал серпімді материалдан жасалған ыңғайлы Ralph Ringer аяқ киімдерімен күнделікті жүріс нағыз рахатқа айналады. Бір жылға бөліп төлеуде қарастырылған Ralph Ringer салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221 бутик, Артур 2-де 356 бутик және Ескі Цумдағы 22 бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидел сауда үйіндегі 22 бутикке баруға болады. Қыс жақындап келеді, сондықтан асығыңыздар.
17 қарашада жаңа ЦУМ сауда орталығында ересектер мен балаларға арналған робопарк, роботтар көрмесі ашылады. Осы орайда орында сұрақ туындайды. Интерактивті көрме мен кәдімгі мұражайдың айырмашылығы қандай? Бұл жерде роботтарды қолмен ұстап, олармен ойын ойнап, фотосуреттер, селфи жасауға тіпті бірге билеуге де болады. Билет мерзімі бүкіл күнге қарастырылған. Әлемнің жан-жағынан әкелінген 50 робот пен заманауи технологиялармен танысу, сонымен қатар 5 шоу тамашалайсыздар. Робот театрынан бастап, Tesla шоу, VR әлеміндегі ойын және тағы да басқа шаралар келушілерді таң қалдырады. Сонымен қатар 5 шеберлік сабақтар барысында балалар мен ересектер 3D қаламмен кеңестікте сурет салуды үйренеді, тіпті слаймдар жасайды. Ал ең кішкентай қонақтар өз қолдарымен сабын немесе көпіршікті ваннаға арналған балалар бомбаларын жасайды. Робопарк 25 желтоқсанға дейін жұмыс істейді. Ал 12 месяцев құрылыс дүкені қараша айының соңына дейін түс қағаздар, плиткалар мен ванна жиһаздарына деген жеңілдіктерді 50%-ға дейін ұзартады. Сонымен қатар тауарды 90 000 теңгеден сатып ала отырып, сіз 1 миллион теңге ұтыс ойынына және 12 ірі сыйлық ойнатылымына қатыса аласыздар. Барлық тауарларды бөліп сатып алу қарастырылған, әрине 006 жүйесі арқылы. Бұл ретте жеңілдіктер сақталады. Соңда валюта бағамына көз жүгіртсек. Балдардағы айырбастау пункттерінде доллар 465, евро 477 теңгеден, ал рубль 7 теңге 43 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, Бибінұр. Дархан, рахмет. Павлодарда жаңа аялдамаларды орнату жұмыстары жалғасуда. Биыл әкімдік 34 павильонды жаңартуды жоспарлайды. Бұған бюджеттен қанша бөлінгені жайлы алдағы сюжетте. Ағымдағы жылы Павлодарда 34 жаңа аялдама павильон орнату жоспарлануда. Олар екі түрлі болады. Өзара өлшемдермен ерекшеленеді. Атап айтқанда ұзындықтары 3,5 және 4,5 метр. Бүгінгі таңда 18 жаңа аялдама орнатылды. Олар Академик Шокин, Академик Сәтпаев, Космонавтов, Торговая, Жібек жолы көшелерінің бойында орналастырылды. Жалпы 34 аялдамаға бюджеттен 100 миллионға жуық қаражат бөлінді. Қалған 16 павильонды ағымдағы жылдың соңына дейін орнату жоспарлануда. Айтмұхамбет Айғожа, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Күн сайын иесіз иттер жағалау жанында тұратын үйлердің тұрғындарының мазасын алуда. Адамдар бір топ жануарды бейнеге түсіріп біздің редакцияға жіберді. Толығырақ мобильді қосымшада. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Вот такая вот свора собак каждый день бегает по набережной. При этом очень сильно пугает людей. Если человек один, они начинают на него кидаться. Не знаем, что делать. Вот как быть с этими собаками? Страшно. Здравствуйте, телеканал Ирбис и администрация города Павлодара. Вы посмотрите, пожалуйста, какие ямы и какая дорога в детском саде номер 51. Разве это нормально? Как здесь ребенок должен идти? Он спотыкается, бедный. Вы посмотрите, какие ямы. Здесь не то, что ребенок, здесь и взрослый переломает ноги. Вы считаете, это нормально, чтобы в детском учебном учреждении были вот такие вот ямы? Примите, пожалуйста, меры. Вот, пожалуйста, свалка мусора. Вот Казак Телеком. Вот свалка мусора. Центр города практически. Это вообще нормально? Зеленстрой, продолжение следует. Что-то делают, они тут уже полжизни что-то делают. Вон экскаваторы, что-то типа равняют. Но неизвестно, когда и что здесь будет. Воду в очередной раз нам порвали, у нас нету воды. Весь октябрь, ноябрь мы сидим практически без воды. Что здесь будет, когда здесь это закончится, непонятно. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Get up!
Неміс аяқ кейім дүкені салоны Д.Е. Жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз башы әлемдік аяқ кейімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Топс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ кейімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ кейім дүкені салоны Д.Е. Лермонтов көшесі 104. Бейсенбі, яғни қарашаның 17-сі қай аудан тұрғындары жарықсыз қалады. Біз алпауыт өкілдерінен алдын ала ақпарат алып, сіздермен бөлісудеміз. Коммуналдық ақпар айдарын бірге тамашалайық. Жарық құралдарын ағымдағы жөндеуіне байланысты радиозауыт ауданындағы жеке сектор үйлері және бизнес нысандарына жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен түскі 12:00-ге дейін жоспарланған. Сондай-ақ, электр құралдарының ауыстыруына байланысты Лесозауыт ауданы А, В, И, Р жолдарындағы үйлерге жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен түскі 12:00-ге дейін жоспарланған. Бұдан бөлек, қарашаның 17-сі электр құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Торговая көшесіндегі бизнес нысандары уақытша жарықсыз қалады. Павлодардағы нөмір 8-ші балабақшада асық терапиясы кенінен қолданылады. Мұнда ұлттық ойын құралын заманауи оқыту тәсілдерінде пайдаланады. Қазақтың көне мұрасын жаңғыртқан мектепке дейінгі мекемеде біздің түсіру тобы да болып қайтты. Асық ойыны ептілікке, мергендікке, шапшандыққа, сергектікке баулыйды. Мұнда тәрбиешілер түрлі түске боялған асықты пайдалана отырып, санау, құрастыру, математикалық, логикалық сұрақтарды шешу сияқты әр түрлі тапсырмаларды ойлап табады. Балалар үшін барлығы қызық. Біз асықтарды келдік. Біз асықтарды сары, жасыл, қызыл боядық. Саған асықтармен ойнаған ұнайды ма? Яу. Маған ұнайды. Әр ойын балалардың жас ерекшелігіне сай ойластырылған. Олар хан талапай, қазан асық, құпия сандық. Әр ойында бүлдіршіндер асықтың түсі мен түрін, санын есте сақтап, шапшан ойлауға үйренеді. Кіші топтар болса, қолының ұсақ моторикасын дамыту мақсатында, мысалы, бауларға өткізу, асықтарды, пішіндерді қой, пішіндер құрастыру асықтардан, жаңа асықтарды тізу, сосын үлкен даярлық топтарына келгенде асықтармен түрлі тапсырмалар орындайды. Олар санайды, тура санайды, кері санайды және күрделірек тапсырмаларды орындайды. Айта кету керек, 8-ші балабақшада көнеден келе жатқан асыл мұраны балалардың бойына сіңіріп келе жатқанына 5 жылдай болып қалған. Игі дәстүрді үнемі қолданбақ. Бибінұр Хамедқызы, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамед келіп үлгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Иә, сәлеметсіз бе? Дмитрий Ярков ММА-дан достық кубогының қола жүлдегер атанды. Дүбірлі дода Ханты-Мансийск қаласында аяқталды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40 и любите жеткізалты 40 номеріне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Әлем бойынша 5-ші павлодарлық таэквондо шебері халықаралық рейтингіде өз позициясын жақсартты. Гвадалахарда бұл күндері әлем чемпионаты өтуде. Онда Камила Мұқашева ел намысын жоғары дәрежеде қорғады.
Чемпиондық титулдан бөлек жарыс қорытынсы бойынша 2024 жылы жоспарланған. Париждегі ойындарға жолдама табысталады. Әлемдік біріншілік кезінде 6 олимпиадалық салмақ дәрежесі өнер көрсетті. Әрбір топта жоғары бәсекелестік. 57 келіге дейінгі дивизионда Қазақстан намысын Камила Мұқашева қорғады. Бұл санатта Қытайдың Соншы Лау көшбасшы, сондай-ақ ақыш өкілі, Токио олимпиадасының алтын медаль иегері Анастасия Золотик, Ұлыбританияның екі дүркін чемпионы Джей Джонс та бар. Павлодарлық ару жарыс жолын сенімді бастады. Вьетнам спортшысын ұтты. Кейін жарыс қожайыны мексикалық тэквондошыға қарсы шықты. Олар залға кіре салысымен көрермендер және жанкүйерлер бірден қолдау көрсете бастады. Жеңіске жету үшін бар күшті салу қажет болды. Оның қолынан келді. Жарыс 5 даяннан өтуде. Әрбір даянда белді қарсыластар бар. Біздің тэквондошымыз Мексика өкілін жеңе алды. Үшінші жекпе-жегі испан аруына қарсы өтті. Жартылай финалда Джейд Джонсқа қарсы шықты. Лондон және Рио-де-Жанейро ойындарының чемпионы мықты болып шықты. Әлемдік форумдағы алғашқы додасында Камила Мұқашева 5-ші орынға жайғасты. Алтын медальге Қытайдың Зонши Лао қол жеткізді. Қазақстан құрамасының басқа өкілдері жарыс жолын жалғастыруда. Гвадалахарада ел намысын 15 спортшы қорғауда. Жалпы 123 команданың 755 тэквондошысы тіркелді. Тереңкөл ауданының Жанабет ауылында гір көтеруден ашық біріншіліктің жеңімпаздары анықталды. Жарысқа ұлдармен қатар арулар да қатысты. Нәтижесінде Андрей Юдаков және Марина Феистовая алтынға қол жеткізді. Бұл уақытта Павлодардан шыққан хоккейден Қазақстан жастар құрамасының ойыншысы беделді қарсыластың қақпасына шайба соғалды. Қазір команда шақыру кубогында өнер көрсетуде. Бас бапкер Ертіс өңірінің ойыншыларын жоғары бағалады. Михаил Гулы, Богдан Тағанбаев және Семен Роев Ертістің үш тәрбиеленушісі қазір Қазақстан құрамасында өнер көрсетіп жүр. Ресейден жеңіліс тапқаннан кейін команда Беларусь ұжымын ота жаздаған. Семен Роев көзге түсті. Трампятой заброшенной шайбы. Дальше там Семен Роев. Отличный момент. Сонда я Казахстан құрамасы сапында шайба соққан өскемендіктер топ жарды. Бұған қарамастан, Беларусь жеңіл белгісі келмеді. Қорытынды есеп 4-6. Қожайындар жеңіске жетті. Аталмыш ойыннан кейін Александр Истамин классиктердің бірін еске алды. Четверостише из стихотворения Филатова. В одной из жутких передряг наш брик вертела, как ветряк. И кок, пропойца и остряк, решил, что качка нас погубит. И кок сказал, да будет так. А я ответил, так не будет. Нам нужно пройти через эти штормы, через эти испытания, для того, чтобы, в общем-то, двигаться вперед. И чтобы ребята это осознавали, чтобы ребята это понимали, и чтобы ребята, в общем-то, стремились к тому уровню, где играют топовые команды, лучшие команды мира. Алда тағы бір матч жоспарланған. Қазақстан құрамасы барынша ұпай жинауға тырысады. Павлодарлықтар болса, негізгі команда үшін барынша көмектеседі. Шымкентте спорттық гимнастикадан жастар чемпионатының алғашқы медальдері ойнатылды. Кіші топтың жеңімпаздары анықталды. Жалпы жарыстың ересектер разрядында 40 спортшы сайысқа түсті. Бұл топта павлодарлықтар жүлдесіз қалды. Үздік нәтиже 6-шы орынға Данил Наженко жайғасты. Бүгін жарыс жолын беделді гимнастар бастады. Бапкерлер Роман Хигай және Артем Ковалевтен медаль күтеді. Біріншілікке 8 аймақ құрамалары және Алматы, Астана, Шымкент қалалары қатысуда. Ал баскетболдан Қазақстан жоғары лигасының соңғы ойынында жерлестерімізге жеңіске жету үшін бірнеше ұпай жетіспеді. Ертіс Қостанай клубына қарсы ойнады. Бұл жолы жерлестеріміздің жолы болмады. Паркетте барлығы ойдағыдай өтті. Руслан Измайлов үш ұпайлық лақтыруларды сәтті орындады. Вадим Багров сұр мерген ретінде сақина астынан шықпады. Никита Гущин қорған шебіне жауап берді. Алайда қарсылас түрлі айла тәсілдер арқасында 76-78 есебімен жеңіске жетті. Жұлдыз Байдүйсенованың жас командасы жоғары лиганың жүлделері үшін таласты жалғастырады. Баскетболдан арулар арасындағы ұлттық лиганың екінші кезеңі аяқталды. Тіркелген 10 команданы топтарға бөлді. Іріктеу қорытынсы бойынша Ертіс алғашқы бестікте өнер көрсетеді. Алғашқы кезеңді екі айналым арқылы өткізді. Осылайша әрбір команда бір-бірімен кездесті. Іріктеудің қорытынсы бойынша баскетбол шарулар топта жүлде үшін күресетін болады. Определяются группы. Топта өнер көрсететіндер анықталды. Кейін бірінші кезеңге кім шығатыны және командалардың саны анықталады. Ары қарай плей-офф, жартылай финал және финал ұйымдастырылады.
Ортақ кезеңнен кейін тұран жеңіліссіз келеді баскетболшылар алғашқы бестіктің көшбасшылары. Елордалық Тайгерс Томиристі ұтып екінші тармақта келеді. Чемпионаттың жаңа командасы Алматы үздік үштікті қорытындылауда. Павлодарлықтар екінші айналымда сәтсіздікке ұшырады. Төрт матчтың үшеуінде жеңіліс тапты. Бұған қарамастан медальге қол жеткізу мүмкіндігі бар. Ойыншылар мықтылардың тобында өнер көрсетеді. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарды назарға ұсынамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Күннің басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы, жақсы күндерде жолыққанша.